Ержігіт Бозғылов атындағы номері 249 мектеп лицейімізде өзін өзі басқару ұйымының жұмысы жүйелі жолға қойылған. Сол негізде мектеп парламент ұйымының ашылғанына 2 жылдай уақыт болса да, атқарылған жұмыстар, жеткен жетістіктер легі толастамай, қатары жыл сайын көбеюде. Ұйым мүшелері түрлі жобаларды жүзеге асырып, сайыстарға қатысып, жүлделі орындармен марапатталып келеді. Әр оқу жыл сайын түрлі бағытта тәжірибе енгізіп келеміз. Өткен жылды құндылықтар жылы десек, биылғы оқу жылынан бастап «Өнегелі бір сағат» бағыты бойынша жұмыс бастап кеттік. Бұл жобамыз өскелең ұрпақты отансүйгіштікке, патриотизмге, құрмет құндылықтарын насихаттауға жұмыс жасалынуда. Киелі білім ордамыздың мектеп парламент ұйымының мүшелері жылдан жылға тың жобалар жасап, үлкен белестерге жететініне нық сеніммен айта аламын.